Бұқара осы әлеуметтік төлемдерді қосымша мемлекеттік жәрдемақылар есебінен ала алады. Қордан төленетін қаржы маусым айында берілмек. С января 2022 года размеры социального... Осы жылдың бірінші қантарынан бастап мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан еңбек ету қабілетінен және асыраушысынан айырылу бойынша әлеуметтік төлемдер мөлшері 5%-ке, 1 сәуірден бастап қосымша 4%-ке өсті. Төлемдердің жиынтық мөлшері өткен жылмен салыстырғанда 9%-ке артты. Жұмыс істейтін халық аталған төлемдерді базалық мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақыларға қосымша алады. Айталық, осы жылы республика бойынша әлеуметтік төлемді 81665 адам алады. Соның 3556-сы Ақмола облысының үлесінде. Асыраушысынан айырылуына байланысты әлеуметтік төлем 54000-нан астам адамға берілсе, оның ішінде 3000-ға жуығы ақмолалық тұрғын. Социальные выплаты из государственного фонда социального. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдер жыл сайын үкімет қаулысының негізінде инфляция деңгейінен көтеріледі. Мөлшерлемелер 2018 жылғы 1 қаңтардан бастап 3.5%-ті құрайды. 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап мөлшерлеме 5%-ті құрайтын болды. Сонымен қатар 244000-ға жуық азамат, оның ішінде Ақмол облысы бойынша 1 жасқа дейінгі бала күтімі бойынша 6500-нан астам төлем алушы бар. Есептік көрсеткіш мөлшерінің ұлғаюына байланысты осы төлемдер ең төменгі деңгейге артылды. Абзал Азаматұлы, Ерімбегенова, Марат Ахметжанов, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.